Жаңа жылдық дастарханның нышаны исаңқыған мандариндер мереке аяқталып қалса да үстел үстінен үзілмей тұр. Грузияда мандарин жинау маусымы енді мәресіне жетеді. Ауа райының қолайсыздығына үскірік аяз бен қаптаған жәндіктерде биылғы жылы Грузия фермерлерінің 20 мың тонна мандарин жинап алуына бөгет бола алмады. Бұл түсім жақын арада экспортталып Ресей, Украина, Әзербайжан мен Қазақстанның дүкен сөрелеріне жеткізіледі. Грузиндік мандариндерді шетелдерде экспорттаудың қызыған шағы жаңа жыл алдындағы қарбаласқа тап келді. Бірақ маусым қорытындысы тек қаңтар айының соңына таман белгілі болады. Ауыл шаруашылығы министрлігінің мәліметіне сәйкес 15 тоннадан аса мандарин Қазақстанға жіберілген. Былтыр Грузияда 12 мың тоннадай цитрус жиналған. 2018 жылы телім маусымының соңына дейін 55 мың тонна мандарин жинау жоспарланып отыр. Грузиндік цитрусты импорттаушы басты елдердің ішінде Қазақстан тұрақты түрде 4-ші орында тұр. Грузия мандариндері кеңінен танымал, дегенмен Қазақстанда және басқа да көптеген елдерде оларды белсенді түрде жарнамалап жүрміз. Тіпті шетелдегі әріптестеріміздің басын қосып, оларға біздің цитрус өндірісі жөнінде талдап айтып беретін арнайы мандарин форумын құрдық. Қазақстан бізді бағалай алады деген үміттеміз, және бұл елге жеткізетін өнімдерімізге сұраныс артады деп ойлаймыз.